Ошым ауылдың негізі әжептәуір бұзық райондар көп қой. Сіздер жақтазар да көп жаке жалпы. Бұл жерде бар, бірақ Түркістанмен арыс қатты келеді, бірақ адамдары ше. Анау ескі қала жақтағылар. Мен өткенде барып қайтып, іліндім біраз бильярдта ше. Ішіп алғандарға ше. До конца қоштастық қой ше. Жарым сағатта. Қоштаса бердік анамен ше. Ол кету керек еді негізі бар. Балдарым бәрі шығып кеткен, қасымда тұрды до конца. Короче, Парковый деген жер бар. Арыста Парковый деген жер бар. Жақсы ол жерден. Мықты, нормально жігіттер шыққан, біраз мықты балдар шыққан. Енді отырып шыққан деген ол Арысқа бір қатты бір не емес қой. Түрмеге отырып шыққан деген ше, енді ондай бір мақтанып айтатын нәрсе емес, бірақ енді көп та бұзықтар көп. Ананы істеп қойды, мынаны істеп қойды. В общем, бір адам бар, короче. 9 жыл ма, 8 жыл ма отырып шыққан, короче, сол районда. Енді сол жақтың бір адамдар айтып беріп жатыр ғой. Күніге оларда, жаке, мынау үй болса, оларда темір жол, Арыста темір жол үлкен ғой, енді 9 жолдың торабы ғой. Темір жол үлкен, темір жол примерно бір 100 метрдей жерде ғой. Бұлардың үй жағынан 100 емес енді 200 метрдей жерде. Арғара темір жол басып, постоянно дауыс естіледі, үйді дірілдетеді, пойыз өтсе деген сияқты. Сөйтеді, бұл постоянно ішпал ұрлай деген. Бұл братан. Сөйтіп бір күні ішпал деген ағашы да? Ортасында. Рельстің астында тұратын ағаш ішпалдар тұрады оны. Оны ұрлайды да, бұлар оны сатады. Бұл үйіне алып келіп алады да сатады. Сөйтіп ұрлап жүрген ғой. Сөйтіп темір жолда да свет өшеді ғой кейде. Сөйтіп ары бері сол темір жолға қарай баратқан кезде бұл отморозок, бірақ бір өзі бара береді екен. Ешкім керек емес. Бір шпалмен негізі көп жерге жүре алмайсың да. Шешеке, сәл ана жерге қоясың уже. Бүйтіп қоясың ана жерге сәл демалуға сразу. Біз да қазір көтерсек. Сөйтеді да бұл, короче, барады. Рейх ұқсап әкетті. Шпалда. Жоқ, бұл енді бастап жүрген ғой. Шпал ұрлауды. Бір-екі күн барады, демалып алады. Баняға түсіп алады, қайттан бір-екі күн барады. Сондай да арасында. Күн көру жұмыс жоқ қой. Сөйтеді да барған кезде свет өшеді ғой, темір жолда. Свет өшкен қараңғы болып қалады. Енді анау шпалдар енді бір-ақ шпал жатпайды уже, 1000 шпал жатады. Сөйтеді да ары бер реттеп біреуін бүйтіп тұрғызып иығына қарай салып атқан кезінде бұлар енді охранниктермен неғылмайды ол кезде сөйлеспейді, келісіп қоймайды да. Реттеп салып атқан кезінде, короче, охранник көріп қойды. Олар пистолетпен жүреді ғой, темір жолда охранниктер. Пистолетпен жүреді. Сөйтеді да иығына салған кезінде дейді ғой. Не істеватсың бірдеңе деп айқайлайды да охранник. Артынан шпалды осылай алған күйінде ше, короче, қашады ғой. 250-300 метрде ше, қашып келеді, үй жағына қарай, жақындап көшесіне қарай түсіп кетеді. Охранниктер қумайды ол бері қарай. Қалып кетеді, әшейін бір айқайлап қояды болды. Үй жағына қарай кеп, үй жағында да свет жоқ қой, темір жолда да свет жоқ, үй жағында да свет өшіп қалған, көшенің светтер жанып тұратын жер бәрі өшіп қалған. Деп құтылдым ғой деп шпалды бүйтіп қойып, деп тұрса машина келіп жатыр дейді да, ар жақтан. Машина келіп, машинаның жарығымен алып келген шпалға түсіп қалған ғой көз. Сөйтсе ана бетон шпал ұрлап кеткен ғой. Бетон ше. Мынандай бетон шпалдар болады ғой. Сондай ұрлап кеткен екен да. Сөйтіп, ой, шеше деп тастап кеткен. Жағына қарашы.